Ал Махат ауданда мектепте болған тілсіз жаудан 20 адам құтқарылды. Зардап шеккен бір қызметкерге алғашқа дәрігерлік көмек көрсетілді. Осылайша азаматтық қорғау қызметі құрылымдарын жоғары әзірлікке келтіру, төтенше жағдайларды дер кезінде жою, зардап шеккендерді эвакуациялау және ұйымдар арасында өзара іс-қимылды ұйымдастыру мақсатындағы оқу-жаттығу ойдағыдай өтті. Аудан орталығындағы орта мектептің 50 қызметкері мен 495 оқушысы қатысқан құтқару шарасына, олардан бөлек өрт сөндіру бөлімшесінің 5 қызметкері. Төтенше жағдайдың алдын алуға арналған техникалық күш құрылымдары мен 3 жергілікті полиция, 1 жедел жәрдем көлігі жұмылдырылды. Мамандар мектеп мұғалімдері мен оқушыларына теориялық сабақ өткізіп, өрт сөндіру бөлімінің заманауи техникаларымен таныстырды. Адамдарды құтқару мен тілсіз жауды ауыздықтау және өрт кезінде мекемеден шығу тәсілдерін де көрсетті. Махат ауданы көлемінде орналасқан Хамза Самбаев атындағы орта мектебінде білім ордаларындағы өрт қауіпсіздігі бағытындағы іс-шаралар өткізілді. Білім ордаларының оқушыларына, мұғалімдеріне және басшы құрамына өрт болған жағдайдағы алғашқы іс-әрекеттері іс жүзінде және үгіт-насихат жүзінде түсіндіріліп өткізілді. Оқу жаттығу нәтижесі жақсы деген бағамен бағаланды.